авиакомпании «Аэрофлот». Москвадагі Внуково аэропортыда дайымгідек суратта іш башланды. Бірақ арадан бір аз вақт өткенден кейін сукунатны бұзып, қандайдыр музыка тауышлары яңырай башлады. Ва бірданеге йолаучылар, стюардессалар ва хавсызликні таамынлаш қызматы рақыс түше башлады. У нас есть идея во время этого флешмоба, в эту идею «Танцуй Москва». Бізде көпчілікті ұшыл флешмобқа тарту идеямыз бар. Бұл малда айрымдары жалғыз, кейбірлері қапалу. Қалаушылар қатарымызға қошылып билесе болады. Пускай присоединяется к нам и танцует вместе. Вместе с нами. Бұл флешмоб шахар күні мұнасыбаты білан тайырланмақты. Шахар күні сентябр ой бошыларыда нишанланады. Қазірді акцияге 150 нафар іштірокчы қатнашмақты. Уларының асосий қысымы Маркези Ракс мактабының оқучылары. Мені құрбым чақырды. Екеуіз бірге оқуйбыз. Мұнда барыс оның. Мағаябай жақты. Адамдар бір-бірін таныбаса да абдан сылып. Айданасындағыларға жардан беріп, қолдап тұрышат. Очень дружный, даже если ты не знаешь человека, который рядом с тобой стоит, когда танцуешь. Иштирокчилар орасида рақс флешмобига илк бор қатнашаётган 1,5 ёшли Аринани ҳам учратиш мумкин. Похлопали в ладошки. Очень любит танцевать. Биде музыканы аябай жақсы көрөт. Ары-бери чурқап жүрөт. Всякие такие движения разные. Рақс ҳаракатлари жуда оддий, тайёргарлигига 1 ҳафта вақт кетади. Вообще это все так неожиданно. Мунун баары күтүүсүз болду. Аябай жагымдуу, шаңдуу, сонун. Позитивно. Очень неожиданно, так интересно. Настроение подняло, тем более с утра такое. Эртеминен жол тыгынынан кыйнал келдим эле. Мында дароо маанайым көтөрүлүп жүрдү. Ташкилотчулар шахар күнүндөгү акцияда миңлеп адамдар иштирок этишин исташады. Хохлоочулар азырдан ак мурожаат кылышлары мүмкүн.